Қайырымды ісінің арқасында алғыс арқалаған жандар, Шымкенттік Асхат Мәуленов бастаған еріктілер тобы әр жұма сайын таң атпай көше тазалауға шығатын коммуналдық сала жұмысшыларына тегін тамақ ұсынады. Одан бөлек 5 жылдан бері мұқтаж жандарға әлеуметтік медициналық көмек көрсетіп келеді. Көп балалы аналардың жұмысын істеп табыс табуына да жағдай жасайды. Қысы жазы таңғылаң бергеннен қала тазалығына кірісетін жандар еріктілер келгенде жадырап қалады. Олардың ұсынған ыстық шайы өз алдына, алғысымен жыл сөздері жанға шуақ сыйлайды. Жастар Арабтаның жұма күні көше бойларымен саябақтарда еңбек етіп жатқан жұмысшыларға 100 нанды тегін таратып шығады. Осы жігіттерге рахмет. Келіп айтып жылы шайын беріп, жылы лебіздерін айтып, ой көке сіздерге рахмет. Еңбек етіп бастар деп бізді мақтап қайтаға не қып кетеді әйтеуір. Осы жылы шайларын ішіп біз де марқайып рахаттанып отырамыз. Индира Жаншаева 6 баланың анасы. Қалада пәтер жалдап тұрады. Отбасының ішіп жемі бар. Перзенттерінің үсті басын бүтіндеу жалғыз өзіне тым қиын. Сондықтан да ай сайын ізгілік дүкеніне келіп тегін киім кешек алып кетеді. Киімді әжептер ақша ғой, қарап тұрсаң. Сол киімге жұмсаған ақшаны продукты жұмсайық та осы жерге киім алуға келеміз. 2 жыл болды осы жерге келіп жатқаным. Арасына ай сайын келіп тұрамын. Рызамын. Осы ізгілік ұжымына мың алғыс айтамын. Ізгілікте жарсайық деген бастама аясында топтасқан еріктілер 5 жылдың ішінде Индира секілді 156 мың мұқтаж отбасының балаларын киіндірген, 19 отбасыға баспана сыйлаған, мүмкіндігі шектеулі 4 мыңнан астам балаға сый беріп қуантқан, қаланың 4 аумағында балалар футбол, каратэ мен тегін шұғылданатын үйірмелер жұмыс істейді. Ақылды қайырымдылық деген біздің өзіміздің негізгі мотивациямыз және негізгі мақсатымыз. Соны түсінген жастар, түсінген қоғам оны қайта өздері жасайтындай жағдайға жеткізу. Бұл осы тәсіл қазіргі таңда өзінің жемісін беріп жатыр. Еріктілер еліміздің түрлі аймағында болған төтенше жағдайлар мен пандемия кезінде де сол жерден табылып апаттан зардап шеккендерге көмектесті. Қазір олардың қатары 400 жаспен толығып отыр. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент қаласы.